Саламатсыздар ма оқушылар, 7-ші сынып алгебра кітабының 69-ші есебін шығарамыз. Бізге есептеңдер делінген, сондықтан біз 1-ші есебімізден бастап шығарайық. Біздің жалпысы өтіп жатқан тақырыпымыз көбейтіндіні дәреже түрінде шығару болғандықтан біз 1-ші есепті бұлай шығарамыз. Жақшаның сыртында общий 4 дәреже бар е, осы 4 дәрежені біз жеке-жеке 2-нің 4 дәрежесі көбейтілген 5-тің 4 дәрежесі деп жазамыз. Енді есептейтін болсақ, 2-нің 4 дәрежесі неше болады? 16 болады. Көбейтілген 5-тің 4 дәрежесі неше болады? 625 болады. Енді осы 16 мен 625-ті көбейтіп, шыққан санды мына жерге жазасыздар. Бұл бірінші амал. Енді екінші амал тура былай орындасақ болады. Қайтадан есептің берілуін жазайын. 2 көбейту 5, жақшанысында 4 дәреже деп жазайын. 2 мен 5-ті көбейтеміз, 10 болады, иә? 10-ның 4 дәрежесі. 10-ның 4 дәрежесі деген не деген сөз? 10-ның арт жағында 4 нөл бар деген сөз. 1, 2, 3, 4 нөл. Бұл неше деген сан болды? 100 мың деген сан болды. Яғни біз 16 мен 625-ді көбейтетін болсақ, 100 мың шығады екен. Келесі екінші есеп, дәл солай шығарамыз. Жақшаның сыртындағы дәреже 3, сондықтан жеке-жеке жазатын болсақ, 2-нің 3 дәрежесі көбейтілген 3-тің 3 дәрежесі болады. 2-нің 3 дәрежесі 8, көбейтілген 3-тің 3 дәрежесі 27. 8 бенен 27-ні көбейтіп, шыққан санды мына жерге жазамыз. Немесе, алдымен бұлай жазсақ болады. Жақшаның ішіндегі сандарды мен жазып алайын есептің берілуін. 2 менен 3-ті көбейтеміз, 6 болады. 6-ның 3 дәрежесі болады. 6-ның 3 дәрежесі неше? 6 мен 6-ны көбейтемін. 36 болады, 36-ны тағы да 6-мен көбейтек. 216 болады екен, яғни 8 бенен 27-ні көбейтек, 216 болады. Келесі үшінші есеп, жақшаның сыртындағы общий дәреже 2, сондықтан біз оны жеке-жеке жазатын болсақ, 2-нің 2 дәрежесі көбейтілген 100-дің 2 дәрежесі деп жазамыз. Ал енді есептейтін болсақ, 2-нің 2 дәрежесі 4, көбейтілген 100-дің 2 дәрежесі 10 мың. 4 бенен 10 мыңды көбейтетін болсақ, 40 мың болады. Немесе, бұлай жасақ болады, 2 көбейту 100, жақшаның сыртында 2 дәрежені жазайын. 2 менен 100-ді көбейтіп 200 болады, 200-дің 2 дәрежесі. 200-дің 2 дәрежесі қайтеді? 40 мың. Болады. Вот міне осылай шығарамыз. Төртіншісі, 7 көбейту 20, общий жақшаның сыртында 2 дәреже бар. Жеке-жеке жазатын болсақ, 7-нің 2 дәрежесі көбейтілген 20-ның 2 дәрежесі деп жазамыз. 7-нің 2 дәрежесі 49, көбейтілген 20-ның 2 дәрежесі 400. Енді біз қайтеміз? 49 менен 400-ді көбейтеміз. 49 менен 400-ді көбейтетін болсақ, 19600. Немесе бұлай шығарсақ болады, 7 мен 2-нен 20-ны алдымен көбейтіп аламыз. 140 болады. Оның 2 дәрежесі болады. 140-тың 2 дәрежесі дегеніміз неше болады? 19600 болады. Осылай екі түрмен шығарсаңыздар болады. Сіздерге қайсысы жеңіл, сол түрмен шығарыңыздар. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де сіздерге нешінші есеп керек, сол есептің нөмірін комментарияға қалдырсаңыздар, мен сіздерге есепті шығарып, видео түрінде салатын боламын.